Елордада Астана Finance Days аясында бизнес пен медиа саласының мамандары бас қосты. 200-ге жуық қатысушыны жинаған шараға бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері де қатысты. Іскерлік бақтың бизнеске әсері қандай? Бұл туралы тілшіміз Қарлығаш Темірбайқызы баяндайды. Бұл бизнес пен медиа майталмандары жиналған алғашқы жиын. Себебі бұған дейін нақты бизнес өкілдерімен төртінші билік елері бірге бас қоспаған. Ал Bloomberg агенттігінің халықаралық байланыстар бойынша директоры Тодд Байер сарапшы ретінде арнайы шақырылған. Сондай-ақ жиынға халық банк басшысы Үміт Шаяхметова да қатысып, компанияға қатысты ақпараттың қаншалықты маңызды екенін айтты. Халық банк үшін қоғамдағы банктың орны беделі ең маңызды факторлардың бірі. Жылдап жинаған компанияның абыройы бір күнде төгілу ықтимал. Осы орада іскерлік бұқараның деңгейін көтеру керек. Тек тексерілген фактілерге жүгінген дұрыс. Іскерлік салада ақпарат таратпас бұрын журналистердің біліктілігін артыру керектігін отандық сарапшылар да құптап отыр. Сегодня очень низкий уровень доверия к средствам массовой информации. Это результат. Бүгінде кәсіпкерлерде бұқаралық ақпарат құралдарына деген сенім жоқ. Бұл соңғы 10-15 жылдағы нәтиже. Журналистер ақпарат алған соң тез беруге асығып, тексермей қате ақпарат таратып жатады. Қай салада жұмыс істесең де кәсіби маман болуға тырысу керек. Жалпы іскерлік журналистиканың деңгейін көтеру үшін аймақтық бұқаралық ақпарат құралдарына да көңіл бөлу абзал. Жиында мындай пікірді Атамекен кәсіпкерлер палатасы басқарма төрағасы орынбасары Ләззат Рамазанова айтты. Особое внимание мы уделили региональным СМИ. Аймақтағы бұқаралық ақпарат құралдарына да ерекше назар аударамыз. Себебі бизнесті, экономиканы жақсарту үшін облыс орталықтары, аудан, ауылдардағы кәсіпкерлердің жұмысын дәріптеу маңызды. Алайда барлығы мәдениетті түрде этикалық нормаларға сай болуы тиіс. Палатаға көмек сұрап келетін кез келген кәсіпкерден бірінші кезекте осын талап етеміз. Алатамекен бизнес медиа холдингінің бас директоры Қанат Сахаряновтың айтуынша, бизнес пен медиа бірігіп жұмыс істеу керек. Іскер адамдардың барлығы интернет пайдаланатынын ескерсек, дәстүрлі телевизиядан гөрі әлеуметтік желіні қолданушылар басым. Осы орайда қазақстандық телеарналардың ішінде Атамекен бизнес телеарнасының YouTube-тағы қаралымы көш бастап тұр. Пока еще нет такого сильного средства массовой информации, которое бы влияло на репутацию нашего бизнеса, но... Әзірге Қазақстанда бизнеске әсер ететін бұқаралық ақпарат құралдары жоқ. Біз ақпарат таратушымыз. Сондай-ақ жиынға қатысушылар медиа саласында біліктілікті арттыру мақсатында қауымдастық құрып, бірлесіп жұмыс атқару керектігін де атап өтті. Айта кетейін, Астана Finance Days аясында өткен бизнес пен медиа панельдік сессиясын Атамекен бизнес медиа холдинг ұйымдастырды. Қарлығаш Темірбайқызы, Хайбол Садуов, Атамекен бизнес арнасы.